Баршаңызға сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Сіздермен бірге мен Балжан. Қазір мен сіздерге осы YouTube каналыма шықпай кеттім, білем, уақыты болмай кетті. Сол үшін де қазір мен сіздерге видео түсіріп отырмын. Егер барлық ақпаратты мен туралы білгілеріңіз келсе, осындай Instagram парақшам жазылып алыңыздар. Бірақ мен жоқта да осындай 600 подписчикке дейін жетіп қалыппыз. Сол үшін де сіздерге рахмет айтамын, 630 қателеспесем. Ал енді осы видео бізде өте қысқа және пайдалы видео болайын деп тұр. Сол үшін видеоның аяғына дейін қараңыз. Ең алдымен қазір мен сізге нақты 15 жастан бастап табыс табудың жолдарын айтатын боламын. Иә, қателеспеңіз, 15 жастан бастап табыс табу. 15 жастан бастап табыс табу дегенде біздің көз алдымызға не келеді? Иә? Біздің көз алдымызға кеш келген даяшы. Иә, даяшы. И все. Как будто бір расымен даяшылар керек, иә, бірақ та неге именно біз даяшы болып жұмыс жасауымыз қажет, айтыңыздаршы. Осындай керемет Қазақстан тұрғанда, осындай керемет біздің болашағымыз тұрғанда. Даяшы жұмыс жақсы, мен олар жаман деймін, бірақ ол жұмыс тұрақты емес қой. СММ де прям жойылмайды, күшті деп айтуға келмейді, бірақ та күннен күнге бизнестер ашылып жатыр. Сол үшін де СММ мамандары да күннен күнге көбейіп келе жатыр. Бірақ та СММ мамандар көбейіп келе жатыр деген нәрсе ол қорқыныш емес. Яғни СММ мамандары, егер сіздің опытыңыз көп болса, сонымен қатар былайша айтқанда тәжірибеңіз керемет болса, башқана жұмыстарыңыз күшті болса, оны сіз міндетті түрде жұмысқа алады. Ал енді өздеріңіз түсініп тұрғандай, бірінші айтатын жұмыс ол СММ. Яғни СММ сіздің охватыңызды көтерер және толығырақ білгіңіз келсе, Instagram парақшама өтіңіздер. Жалпы СММ мамандығы болып өзім жұмыс жасағаныма уже 9 ай, уже октябрьде ма, уже толығымен октябрьде ма, ноябрьден бастап уже бірге тойлайтын боламыз, уже 1 жылдық деп почти. Осыған дейін көптеген салон, бэбичка, көптеген оқу орталықтарымен сондай жұмыс жасадым. Нәтижелі проекттер де болды, нәтижесіздер де болды. Енді басында бастапқы кезде нәтижесіз болды, потому что менде қорқыныш болды. Но сіздерге ол маңызды емес. Самый главный мен сіздерге айтайын деген бірінші мамандығым ол бізде СММ мамандығы. СММ мамандығының жалпы табысы қазіргі таңда сіздің тәжірибеңізге байланысты. Ең алғаш проект өзім жалпы 20 мыңға алған болатынмын, ал қазір 60, 150, 200 мыңға дейін табыс табуға болады. Тіпті 300-500 мыңға дейін табыс таба алады, егер сіздің опыттарыңыз жалпы көп болатын болса. Сол үшін мен сіздерге соны айтқым келеді. Және сонымен қатар екінші ол бізде майблогер. Иә, СММ мамандығында сіздер майблогер болып жұмыс жасай аласыздар. Майблогер жалпы дегеніміз кім? Иә? Майблогер дегеніміз ол видео түсіретін адам, бірақ жай ғана видео түсірсеңіз, ракурсын дұрыстап, экспозициясын дұрыстап, барлығын әртүрлі жан-жақтан алып түсіретін ол майблогер жалпы. Вот осы нәрсені мен сіздерге айтқым келген, майблогер және СММ. Және сонымен қатар қазіргі таңда өте танымал онлайн жұмыс жасайтын ол таргетолог. Таргетологтар дегеніміз ол сіздің былайша айтқанда рекламаға суық аудиторияны шақыру. Яғни сізге адам алып келетін адам. Бизнес аккаунттарға көбінесе охват көтерілмеген кезде осы таргетологтарға жүгінеді, яғни таргетологтарға беру арқылы охватты көтереді. Вот бірақ ол негізі рилспен қазір көтеруге болады жалпы таңда. Вот, сіздерге осы таргетолог, майблогер деген СММ сынды осындай мамандарды айтқым келеді. Сонымен қатар бізде 4-ші мамандық ол бізде көмекші. Яғни мен өзім бұрын няня болып жұмыс жасап көрдім балабақшада, бірақ та шыны керек, былайша ұнаған жоқ. Бір күн ғана істеген жармешім өліп тағып, таңғы сағат 6-да бардым, бәрін тазалап жуып, прям деген өте қатты. Көп енді айта алмаймын жұмыс. Ал сол үшін мен сіздерге таза жұмыс істегілеріңізді қалаймын, әсіресе менің жандарым, оқырмандарымды. Бүгіннен бастап оқырмандарды мен өзімнің миллионершыларым деп атағым келеді. Мен болашақтағы миллионершыларым, ал мен миллионерім деп иншалла бұйырса, сіздер де миллионер боласыздар, сіздер де табыс табатын боласыздар. Халықтан алқымайық. Ал енді жалпы келесі мамандық ол бізде графический дизайнер, яғни дизайнер дегеніміз презентациялар жасайтын, бірақ әшейін ғана жасамайтын, прям әдемі қылып жасайды. Сонымен қатар сіздер курс бір өздеріңізде жұмыс істеп жүрсеңіздер, бұл уже алтыншы мамандық қой, қателеспесем, курс жасайтын адамдарға жазыңыздар. Сізге көмекші керек пе, мынандай керек пе, мынандай керек пе деп. Олар іздемеуі мүмкін, ол өз адамдарына іздейді, бірақ та сіздер де жазыңыздар. Сол арқылы олар мүмкін көмекші іздеп жүруі мүмкін да. Поэтому курс өткізіп жатқан адамдарға, мысалы курс өткізетін адамдарға, орыс тілі болсын, танымал, соларға жазыңыздар. Сол арқылы сіздер былайша айтқанда табыс табу жолдарын былайша ақырындап ізденесіздер. Мен осымен қысқа әрі нұсқа табыс табуға болатын жолдарды айттым, бірақ әлі де көп. Толығырақ Instagram парақшама өтіңіздер. Сау болыңыздар. Мен сіздерді жақсы көремін.